Кеш жарық, Нартай, пандемия жахан елдердің Қазақстанмен мәдени-гуманитарлық қатынасына кедергі бола алмады. Шегара жабық болғанмен ғалымдар мен студенттер шетелдік әріптестермен тәжірибе алмасуды онлайн жалғастырды. Қазақстандық өнерпаздардың концертін, отандық фильмдерді еуропалықтар арнайы платформаларда ағылшын-француз тілдерінде тегін тамашалады. Осы маусымда қарт құрлық елдерінде мәдениет ошақтары ашылғанда алғашқылардың бірі болып Люксембург кинотеатрында қазақстандық қызғалдақ фильмі көрсетілді. Жақында Абайдың шығармалары тұңғыш рет норвег тілінде жарыққа шықты. Литвада Қазақстанның танымал тұлғалары мен көрікті жерлері жайлы көрме ашылды. Сондай-ақ домбыра күніне орай ұлттық аспаптарымыз Бельгияның мемлекеттік мұражайына табысталды. Енді екі ғасырлық тарихы бар мұражайдан көпшілік қобыз сыбызғымен домбыраны көріп үнін ести алады. Бауырлас Түркияда да Абай мен Әл-Фараби жылы аясында елдің ірі қалаларында саябақтар ашылып, Абайдың ескерткіші бой көтерді. Ақын жазушылардың жүздеген кітаптары түрік тіліне аударылды. Жақында ғана Анкарада домбыра күніне арналған 3 күндік шара ұйымдастырылып, түрлі ұлт өкілдерінен құрылған оркестр бірнеше үлкен залда өнер көрсетті. Анадолы жұрты Қазақстанды өзінің ата жұрты деп есептейді. Сондықтан біздің еліміздегі, біздің мәдениетіміздегі әрбір осы байлықты, мәдени байлықты олар өздерінің аталарының байлығы деп қарайды. Сондықтан негізгі мақсатымыз, біз әрдайым елшілік ретінде мәдени дипломатияны жақсы дамытуға тырысамыз. Қазақстан мен Ресей арасындағы мәдени-гуманитарлық байланыста үзілмеді. Мұнда 70 мыңнан астам қазақстандық студент оқиды. Індетке қарамастан ғылыми конференциялар, алаш қайраткерлеріне тағзым шарасы да дәстүрлі түрде өткізілді. Абайдың 175 жылдығы мен Жамбыл Жабаевтың мерейтойы кең көлемде тойланды. Қазақстан мен Ресейдің арасындағы мәдени-гуманитарлық парламентаралық байланыс жоғары деңгейде дамуда. Бірге өткізетін шараларымыз көбейді. Бұл байланысты нығайта түспек. Ресей, Түркия, Еуропа, жалпы жаһан елдері Қазақстанмен мәдени-гуманитарлық байланысты достықты бекемдеуге бейім. Эпидахуал түзелсе, алтын адамның әлем мұражайларына шеруі жалғасады. Қазақтың операсы мен балет ұжымын Еуропа жұртшылығы асыға күтіп отыр. Еліміздің шет мемлекеттердегі елшілері де күзде қазақстандық өнерпаздардың гастрольдік сапары жанданады деген сенімде.